Мен ұлым, сендереңш тамашайлық, төртеуіміз бір әкенің баласы едік. Төрт тағдыр қайғысы мен қуанышын, өстік біз бір омыраудан талас еміп. Есейткен жетті күндер сырақтарып, қалдым мен қоштасарда бірақ танып, таралып шартарапқа жолдар шықты сендердің бұрымдарың сияқтанып. Кеттіңдер біздің үйден ұзатылып, қатыгез қимастықты қыза тығып, сан түндер сағынышым көзілдірмей жүгіріп сыртқа шықтым, жүз атылып. Деді әкем, қиын болды-ау қарағым-ай, жан көкем жадыратшы қабағыңдай, мен үйде жалғыз қалдым, мергендердің қосына тастап кеткен қарауылдай. Кеттіңдер жат жұрттық боп жаратылып, жанары басқа ауылға қаратылып, мен болсам еш дария қимайтұғын көлшік боп қалдым шетте дара тұнып. Есейткен жетті күндер сырақтарып, қалдым мен қоштасарда бірақ танып, әкенің қасиетті шаңырағы тікейіп кетті талай құлап барып. Туғасын талмай ұшу қанатқасын, білем мен ол күндердің санаптасын, көнбеуге жалғыздыққа амалың жоқ, о бастан жалғыз қылып жаратқасын. Жігерін жетті жылдар қайрап маған, сонда да амалым жоқ, ойлап қалам. Төрде үлкен шарайна тұр, айдынында бір кезде 6 бұрым ойнақтаған. Кейде мен көлінде қап қос обаның, сендердің саулығыңа тос аламын. Бүгінде мені ұмытып кетсеңдер де, бақытын ойлап басқа босағаның. Көп өтті қимас күндер белестері, көп болды сендер жақтан желеспеді. Өзі ұшқан ұясына қонбай кету, япырау құстарға тән емес пе еді. Бұл үйде әкең өтті бас иетін, ана өтті ардақтау мен қасиетін. Бір менің маңдайыма жазылған ба көтеру мына төрдің қасіретін. Қайтейін, өтсін деп ем елеңдеумен, мықтырақ болып шықты менен кеудем. Мен бе деп жүрмісіздер әлде сендер, көлденең көк аттыға елеңдеумен. Бар болған кездеріңе сүйінемін, жоқ болған күндеріңе күйінемін. Мен жалпы ақ перзенті болсам керек, үміті үзілмейтін дүниенің.